Барларыңызға сәлем достар, сіздермен бүгін біз бүгін апталық влогтың екінші күні. Бүгін менің қасымда Назира жоқ, бірақ көңілдеріңізді түсірмеңіздер. Сіздерге қызық болса енші кеттік достар. Бізде бұл видео қандай десеңіздер, бүгін осындай екі слаймға арналған видео достар. Мен де осындай екі слайм алдым. Бүгін жаңа ғана әпкеп и сатып алдым. Розовый және көк свет. И бүгін бұны ашып, бұл қандай екенін көреміз достар. Ендеше ашып мына. Керемет. Вау, достар, қараңыздар. Осындай. Иісі керемет. Қараңыздар, достар. Өте қатынады. Бұл видеоны Назира екеуміз кеше ғана түсіргенбіз. Кеше түсіргенбіз, дәл осындай слаймдар аламыз. Ол кезде осындай жасыл и розовый еді. Қараңыздар. Достар, осындай слайм. Слайм ба, өзім ба, бәрі бір. Енді, достар, біз көк слаймды ашып көреміз. Осындай слайм. Бұның есі, білмеймін, мен басқа түрін алайын дегенем. Алмадым, дәл осындай екеуін бірдей свет алдым, просто түсіне қызықтың. Қараңыздар, глянцевый слайм. Вау, достар, қараңыздар. Керемет. Даусы да зор. Қараңыздар, осындай слайм. Қараңыздар. Өте керемет. Достар, айтпақшыдай мен кезде крейс слайм істедім. Ол өте зор шықты, бірақ тесто сияқты слишком мұндай созылып, мұндай істемейді. Өте қатынады екеуі. Достар, қараңыздар. Өте керемет. Арзан. Осы тұрысы 500 теңге. Осындай ыдыста міне. Қараңыздар. Сіздерге қайсы слайм өте қатты ұнады? Лайк басыңыздар достар. Мына достар. Осындай слайм. Қараңыздар. И бұны созамыз. Көкті созаймын. Қараңыздар. Өте үлкен созылады. Bubblegum slime. Өте үлкен. Дауысын көрдіңіздер. Өте керемет достар, лайк басыңыздар ұнаса. Қараңыздар, осындай слайм. Мынау да дәл осындай бірдей. Қараңыздар. Достар, бұл осындай бетіп салынады. Дәл осындай болады. Қараңыздар. Қаптамада екеуі де. Почти бірдей қаптамада. Өте керемет. Зор созылады, достар. Қараңыздар. Bubblegum осындай екеу. Өте керемет, достар. Сіздер сатып алсаңыздар болады. Кейін мен тағы да басқа түрлерін аламын, достар. Вообще зың болды, достар. Өте қатынады. Қараңыздар. Өте үлкен созылады, достар. Қатты қатынады, достар. Қараңыздар. Өте керемет. Сөзбен жеткізе алмаймын. Достар, осындай бізде Magic Bubble Slime аяқталды.
сіздерге осы видео ұнаса каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар достар. Всем пока.